қытайлар бала етін жейме, аңыз бен шындық соңғы кездері тұрды кезген қытайлардың бала сүйегін мүжіп етін жеп отырған фотолары жер әлемді шарлап кетті адам баласының жанына үрей әкеліп ертеңіне қауіппен қарайтын сезімге жетелейтін мұндай жағдайлар қытай елінде қашан қай кезден бастап пайда болды осы жөнді біраз тарихи материалдарды ақтарған едік қолымызға түскен деректер негізіне қарасақ адамзат тарихында алғаш адам етін жеу туралы тағы да қытайдың жазба деректерінде сақталған екен әсіресе ондай деректер мен оқиғаны қытайда неше мың жылдардан бері сақталып келе жатқан тарихи жазба кітаптары мен әдеби шығармаларынан көптеп кездестіре аламыз қытайдың осыдан тура мың жылдар бұрын жазылған зочимиин жылнамасы деген кітабында шуангүңнің 15 жылы сұң хандығының сарбазы Хуайуан, Чоу хандығын сарбазы Зафанға сұң елінің орталығын Чоу елінің әскерлері қоршап алғандағы жағдайды баяндағанда астық болмағандықтан жұрт балаларын өзірі айырбастап жеді деген тағы бір Гуанзу Чаңчың деген көне жазбасында бір тарихи оқиғаны баяндай келе ынжық и қожасына жағымпазданғанда шектен шыққан патшасы оған буға піскен жас нәрестенің етін жеп көрмеппін дегенде ия оған өз ұлын буға пісіріп әкеліп беріпті деп жазылады тіпті мың жыл жүз болған оқиғада қытай билігіне қарсы көтеріліс бастаған шү деген көсемінің оғы таусылып қолға тірі түседі сол кезде билік әскерлері оның жүрек бауырын суырып алып қуырып жегені тарихта жазылған тізе берсек әңгіме көп ал кеше ғана өмір сүрген қытай жазушысы лу шүннің шығармаларында да қытайдың адам етін жеу дәстүрі ашына жиіркене жазады есалаңның естелігі атты әңгімесінде адамзат жаралғалы бері біртіндеп ұлттық салт ретінде қалыптасқан қытайлардың адам етін жейтін сұрқиялығын жазады қытай қоғамының осынау ауыр қасіретін аяусыз жазған бұл жазушының дәрі деген әңгімесінде де жендеттер адам қанына батырып жеген нан өкпе ауруларына ем болады деген жалған дақпырт таратып жазықсыз басы шабылған адамдардың қанын қарапайым халыққа ақшаға сатып келген қытай жазушысы нобель сыйлығының егірі мо яньның шарабелі да бала етін жеу тақырыбы кеңінен баяндалады билік пен байлықтың шыңына жетіп жалған коммунистік жолмен жүретін қытайлық алпауыттардың арнайы бала етінен дайындалатын жеңсік асы туралы қалам толғайды бүгінгі қытай медицинасы да мықты дамып әлемнің алдыңғы елдері қатарын өтті неше мың жылдық тарихтан бері әрбір мықты емші әулеті өз мұрагерін дайындап дәрі шөптер мен жануарлардың қай ауруға қалай ем болатынына дейін тәптіштеп жазып қалдырып отырған сол тарихы ұзақ емдік жазбалардың бүгінгі дейін емдеу тәсілінде адам етінің әсіресе бала жолдасы мен жас нәрестенің еті біраз ауруларға ем болатыны айтылып жүргенімен ақиқатында оның ем емес дәмді тағам екені құпия ұстап келген журналист мәдина омарқұлованың қытай медицинасындағы сұмдық сыр деген мақаласында 21 бірінші ғасырда адам етін жеп ата дәстүрі жалғастырып келе жатқан қытайлар бар қытайдағы кейбір мейрамханаларда жасанды түсік арқылы алынып тасталған нәрестенің етінен ас әзірлейді шақалақтардың көпшілігі алты жеті айлық болып келеді қыз балалар жеті айлығында да дүниеге келе береді нәрестеден тамақ істеу қытайлардың көнеден келе жатқан дәстүрі әсіресе ақсүйектер арасында кең таралған шамасы олар мұндай тамақ сұлулықты сақтап көптеген ауруларға дауа болады деп есептейтін болса керек гонконгтағы атақты журнал некст магазин дәл осы тақырыпта журналистік зерттеу жүргізіп жарияланған еді бұл мақалада шақалақ нәрестенің еті қытайлықтар үшін деликатес деп жазылып және осы деликатесті қалай дайындауға болатыны сипатталған шақалақ нәрестеден дайындалған сорпа ежелгі қытайда ақсүйектер ем үшін ішетін тағам бұл туралы гонконг тағамдану ассоциациясының президенті Варен ли былай деп мәлімдейді Шақалық нәрестелерді тағам ретінде пайдалану бүгінгі қытай қоғамы мойындамаса да дәстүрлі қытай медицинасында болған тарихи және фольклорлық тамыры тереңде шақалақ нәрестенің еті ақуыз майлар және минералдарға бай болған алайда бүгінгі күні дәстүрлі қытай медицинасының бұл түрі кең қолданыста бар ма екенін білмеймін ғалым бұндай ем бұрынғы тарих қойнауында қалған десе де бүгінгі қытайда шақалақ етінен жасалған тағамдар жабық дәмханаларда дайындалады бұл туралы бірнеше шетелдік басылымдар жазып телеарналар арнайы бағдарламалар түсірген қытайлықтардың нәресте жейтіні туралы ақпаратты қытай үкіметі де жабық ұстағанда да қытайдың түрлі аймағында ганнибалдар туралы мәліметтер интернет арқылы тарап кеткен қытайдың түрлі аймағында каннибалдар туралы мәліметтер интернет арқылы тарап кеткен негізінен емдік сорпаны үш 5 айлық қыз шақалақтарды әзірлейді екен Рүйлі астың бір қазанын 430-570 долларға сатады мұндай ас клиент пен әкімшіліктің арасындағы келісімнен кейін жабық мейрамханаларда дайындалады талғампаздар үшін ерекше деликатес ол шақалақтың етінен жасалады екен алайда оларды табу қиын болды бәрімізге белгілі қытайда бір отбасында бір бала тууға рұқсат берілген бір баладан артық бала туғандар заңмен жазаланады сол себептен азаматтарда тек екі жол бар баланы туып бастарту немесе жасанды түсік жасау жынысы қыз нәресте қытайлықтарда екінші сұрыпты болып есептеледі сондықтан егер болашақ нәресте қыз болса атанасы анасы бастан жасанды түсік жасатады кейін шақалақ жоғарда айтылған жабық емханаларға жеткізіледі бала бастартқан жағдайда жаңа туған нәрестенің миына спирт егіліп мұздатқышқа жіберіледі сосын қарабазарда базарда саудаланады пайдасын тудырып алған дәрігер көреді ал шақалақты сатудан түсетін пайда ата анасына бұйырады қатыгез асхананың қызметкерлерінің айтуынша шақалақтардың құны олардың үлкен кішілігіне қарай белгіленеді көбінесе желінетін қыз балалар ең қымбат асханаға тірідей жеткізілетін сәбидің еті мұндай түстіктің бағасы 1000 долларға дейін шарықтайды көбінесе ішіндегі баласын тағам қылатындар ал сауылдарда тұратын кедейлер қытай заңнамасында да жасанды түсік арқылы алынып тасталған балаларды ас пайдалануға болмайды деп еш жерде жазылмаған деп жазады жалпы ойымызды түйіндеп келгенде қытайлардың адам етін жеу оқиғасы тарихтан бар әрі әледе айғақтайтын дәлелдерді өздерінің медициналық кітаптар көрсетіп береді әлемде қытайлардың бала етінен ас дайындайтыны туралы неше мыңдаған мақалалар жазылып сюжеттер түсірілді хуан Тремино есімді журналист адам жегіш қытайлықтар отбасында болып шақалақтар қалай ас жасап мәзірлейтінін көріп суретке түсіріп алған адамды бөлшектеп қайнатып одан кейін оны жеу үшін нағыз сериялы қан психикасы болу керек шығар есі дұрыс адам дұрыс уақытта өзі тектес тірі жанды жеуді ойламайды бұл шындық қытайдың азаматтары әлі күнге дейін бір бірін жейді дәлірек айтқанда бір бірін емес ересектер нәрестелерді бұдан да дәлірек тек қыз балаларды менің ойымша бұндай жағдайға қытайдың демографиялық саясаты жеткізді қытайда бір отбасында бір бала болуы заңмен бекітілген әйел жыныстыларды бұл жерде тіпті екінші сұрыпты ретінде санайды кедей отбасында қыз туылса ата анасының алдында таңдау тұрады не өзін не сәбиді өлтіру немесе жаңа туылған қызды қарабазарда базарда ас ретінде сату ал бұндай сауда түрі қытайда бар адам етінің дәмі қандай деп мен қонақта болған каннибал отбасынан сұрағанда олар сиыр деп жауап берді адам жас болса еті де жұмсақ дейді журналист хуан Теремино канибалдар асханасында болып шақалақтан қалай ас дайындайтынын көріп ондағы аспазбен де сөйлескен 2002 жылдан бері ол өзінің қожайыны үшін 60-70 нәрестені әзірлепті аспаздың айтуынша жас сәбиден не шақалақтан ас әзірлегенде тұрған ештеңе жоқ егер оны жеп қоймаса етті лақтырып тастайды жақсы етті тастағаннан не пайда деп жазылған мақалада ал буы бұрқырап піскен бала еті ауруға ем сырқатқа шипа емес тек дәмді жұмсақ етіп әзірлеген әзірейілдің асы ғана ауларбек дәлейұлы бақ нүкте кзе сайтынан алынды оқыған қуат ахметжан